төртінші шілдедегі жағдай бойынша жобалау кеңсесінің жұмысында бір триллион теңгеден асатын 1500-ге жуық бизнес жобалары бар. Бұл елдегі барлық әлеуетті қатысушылардың шамамен 30% құрайды. Оның ішінде 41 миллиард теңгені құрайтын 92 жоба мақұлданған, ал 280 миллиард теңгеден астам 166 жоба банктерде қаралу үстінде. Ең белсенді өңірлер қатарында Ақмола, Маңғыстау және Павлодар облыстары және Алматы қаласы.